Ауылға барып жұмыс істейтін дәрігерлерге 9 миллион теңгеге жуық бір ретті көтерме ақы беріледі. Ол үшін медицина қызметкерлері өздері барған елді мекенде 5 жыл жұмыс істеу керек. Парламент мәжілісі кейбір заңнамалық актілерге денсаулық сақтау мәселелері бойынша өзгерістер енгізу туралы заңды екінші оқылымда мақұлдады. Заңға сәйкес енді ауылға жұмыс істеу үшін баратын медицина қызметкерлеріне 100 ең төменгі жалақы мөлшерінде бір жолға ақшалай төлем беріледі. Оған қосымша қазіргі уақытта бар дипломмен ауылға бойынша несиесі бар, басқа да көтерме ақысы бар, оны ешкім алып тастаған жоқ. Сол бар көтерме ақының үстіне біз тағы да жаңа бір көтерме ақыны осы медицина саласында жұмысқа баратын мамандарды қолдау үшін, ауылдағы медицинаны дамыту үшін, ауылдағы мамандардың жетіспеушілік проблемасын шешу үшін 100 ең минималды айлыққа тең қазіргі уақытта көтерме ақыны беріп отырмыз.